Орныңнан тұр, беті қолды жу. Бойға жинап күш, алдымен су іш. Жалқаулықты тастаймыз, жаттығуды бастаймыз. Сәлем, досым! Жаңа күнді жаңа жаттығулармен бастайық. Қане бізге қосыл. Алдымен денемізді ұйқыдан оятып алайық. Ол үшін аяғымызды көтеріп шапалақтаймыз. Міне бұлай. 1, 2, 3, 4. Қане бірге қайталайық. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Енді созылу жаттығуларын орындаймыз. Бірінші оң қолымызды көтереміз, созыламыз. Енді сол қолымызды көтереміз, созыламыз. Міне бұлай. 1, 2, 3, 4. Енді бірге қайталайық. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Енді негізгі жаттығуларға көшейік. Аяқтың арасын алшақ ұстаймыз, қолымызды екі жаққа созып, шынтақ бойымен айналдырамыз. Міне бұлай. 1, 2, 3, 4. Артқа қарай. 1, 2, 3, 4. Бәріміз бірге қайталайық. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Тік тұрамыз, оң аяқты көтереміз, түсіреміз, сол аяқты көтереміз, түсіреміз. Міне бұлай. 1, 2, 1, 2. Бәріміз бірге қайталайық. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Енді осыған аяққа арналған жаттығуларды қосамыз. Жерге төрт тағандап тұрамыз және оң қолымызбен сол аяғымызды қатар созамыз. Содан соң керісінше бәріміз бірге жасап көрейік. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Жарайсыңдар, достар. Ал енді пайдалы аш сайлы маңызды ақпаратқа назар аударайық. Достар, көбіміз сүйіп жейтін жүзімнің пайдасын білесіңдер ме? Ол ағзаны жасартады. Осы қасиет үшін жүзімді ерте заманда адамдар сұлулық пен жастық жемісі санаған екен. Дәмді әрі пайдалы бұл жемісі күнделікті жеп жүруге кеңес беремін. Достар, енді би билейік. Би қимылдарын асықпай қайталаймыз. Бірінші қимыл. Екі қолды иыққа қойып, оңға солға бұрыламыз. Міне былай. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Екінші қимыл. Қолымызды екі рет төменге, екі рет жоғарға шапалақтаймыз. Міне былай. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Соңғы қимыл. Қолымызды оңға, алға, солға төрт рет айналдырамыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Жарайсыңдар, достар. Би қимылдары түсінікті болса, әуемен қосыла билейік.
жүрген бой жазу жаттығуларын спорт залда жасаудың қажеті жоқ. Үйде ақшылы.